Армысыздар, азат ойлы қазақ елі эфирде үштаған хабары және сіздермен бірге мен Айнұр Тұңғышбаева осы шығарылымнан көретіндеріңіз. Жалағаш ауданында Аққыр каналы қазылса, халық бау-бақшасын егіп, малын жайғап, жайлы тұрмыс кешереді, деді депутат іркіліп тұрған жоба жөнінде. Жалағаш ауданы Аққыр ауылдық округіндегі Аққыр каналын қазу құрылыс жобасы әзірленіп, 2024 жылға арналған республикалық бюджетті нақтылауға бюджеттік өтінім ұсынылды. Жобаның жалпы құны 560 миллион теңгені құрайды. Әлеуметтік салада әлі де солқылдап тұрған тұстар бар. Бюджет қаржысының қомақты бөлігі құйылатын болғандықтан жымқырып қалу жағы да жоқ емес. Қанша сотталмады, ортада алаяқтар жүреді, мен алып беремін. Маған 200 мың теңге бересің, 400 мың деймін, 400 мың. Былтырдың өзіме 3 мың алаяқ сотталды, қызылда қаласында. Мектеп оқушылары арасында қылмыс көбейіп барады. Биік мінберлерден бірнеше мәрте дабыл қағылуда. Қорқыныштысы кәмелетке толмағандар мектеп оқушылары арасында жасалған қылмыс саны 93.8%-ға көбейген. Бекер емес, күні кеше оқушыны өлтірген сотталушыға үкім шықты. 160 баптың 3-ші бөлігі бойынша Құрбанбаев сотты болды және оған 6-8 айға жаза тағайындалды. Үндемей жүріп үлкен іс тындыратын Сәбит және оның командасы 6-шы баспананы мұқтаж отбасыға тарту етті. Біздің жанашыр азаматтарымыздан осы пәтерді сізге сыйлаймыз. Қызылордада тоқшылық тойы, қамба дәнге толды, үздіктер төрге озды, төңіректе жәрменке мен мереке. 87-де 6 центнерден өнім алған, еңбек өтілі 31 жыл. Балапанды күзде санайды демекші, осы аптада әкім ауысу орын алды. Көршілес Ұлытау облысының әкімі Берік Әбдіғалиев креслосын босатты. Оның орнына 40 жасар Дастан Рысбеков келді. Рысбеков Әбдіғалиевтің орынбасары болған. Саяси сарапшылар бұл қадам алда күтілетін үлкен ротациялық кампанияның басы деп отыр. Ол жағын енді уақыт көрсетер. Осыған дейін кейбіреулер бұрынғы үрдіспен күзде үкімет отставкаға кетеді деп болжаған еді. Алайда олай болмайтын секілді. Министрлер кабинетіне карт-бланш берілген болуы керек, өйткені түзетілуге тиіс мың сан тірлік бар. Сондықтан үкіметтің дедлайны жаңа жылдың басында тамамдалуы әбден мүмкін. Айтпақшы, айтарлықтай оқиға. Референдум аяқталысымен елімізге Корея елінің делегациясы келді. Еске сала кетейік, АЭС салуға мүдделілер қатарында осы Корея мемлекеті де бар. Ол делегация біздің Қызылорда облысында да болды. Барынша ынтымақтастық пен іскерлік байланысты күшейтуді көздейді. Сыр өңірінде Корея Республикасы ұлттық ассамблеясының төрағасы У Вон Шик бастаған ресми делегация жұмыс сапармен болды. Оңтүстік Корея Қазақстанның Азиядағы негізгі серіктесінің бірі. 30 жылдың ішінде Қазақ-Корея әріптестігі нығайып, саяси, сауда, экономикалық және мәдени-гуманитарлық байланыс орнады. Шетелдік делегация қайта жаңғыртудан өткен Хонбомдо мемориалдық кешеніне барды. Аймақ басшысымен бірге Корей халқының батырлары Хонбомдо мен Гейбонудың ескерткіш тақтасына гүл шоқтарын қойды. Корея делегациясы Қорқыт Ата университетінде де болды. Келесі оқу жылынан бастап Сеул Тех пен қос дипломды бағдарламалар бойынша оқыту басталмақ. Сеул Тех тарапынан зертханалық кластар ашылып, дрон жинайтын инженерлерді даярлайды. Студенттер қазақ-орыс тілдерінен бөлек ағылшын, корей тілдерінде де білім алады. Елдегі ағайынның жағдайын жақсартуға бағытталған ауыл аманаты, ауыл ел бесігі бағдарламалар бар. Оның игілігі өз алдына бөлек әңгіме. Алайда сол бағдарламаларының орындалуында проблемалар және бар. Әсіресе суға тәуелді Қызылорда үшін өзекті тұстар. Облыста 7 аудан болса, олардың әр қайсының ерекшелігі бар. Жалағаш ауданындағы Аққыр каналын іске қосса, тұрғындар егін егіп, мал ұстап, елдің берекесі кірер еді. Жұрт қалаға көше бермес еді, үкіметке қол жая бермес еді. Аяқ су мәселесін шешілмей тұрған тұсы осы Аққыр каналы, деді мәжіліс депутаты Мұрат Ергешбаев.
Облыс аймағындағы елді мекендердің аяқ су қамтамасыз етілуін және экологиялық жағдайы жақсарту үшін 2023 жылы Қызылорда облысы Жалағаш ауданы Аққыр ауылдық округіндегі Аққыр каналын қазу құрылыс жобасы әзірленіп, 2024 жылға арналған республикалық бюджетті нақтылауға бюджеттік өтінім ұсынылды. Жобаның жалпы құны 560 миллион теңгені құрайды. Жоба жүзеге асқан жағдайда Аққыр ауылдық округінде аяқ су мәселесі толығымен шешім тауып, 500 гектар суармалы жерге бау-бақша дақылдарын егуге, мал жайылымдық және шабындық жерлерді суаруға қол жеткізіліп, халықтың тұрмыс жағдайын жақсаруға күтілуде. Сондықтан Қызылорда облысы Жалағаш ауданы Аққыр ауылдық округіндегі Аққыр каналын қазу құрылысына 539 миллион теңге қаржы қажет. 2024 жылдың 1-ші қазанына дейін ұлттық қор балаларға бағдарламасы аясында 27547 өтініш орындалды. Жалпы сомасы шамамен 2,8 миллион ақш долларына нысаналы жинақтар бөлінді. Оның ішінде тұрғын үй жағдайларын жақсартуға 1,5 миллион доллар, ал білім алуға төлемдер үшін 1,3 миллион доллар бағытталды, деп хабарлайды бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры. Береке банк сатылды. Еліміздегі жетекші банк небәрі 65 миллиард теңгеге өткізілді. Мемлекеттік Бәйтерек холдингі мен Лейша банк LLC банкі Қазақстандық Береке банк акционерлік қоғамын сату мәмілесін аяқтағандарын жариялады. Үкіметтің түсіндіруінше, оның Береке банк акционерлік қоғамын сатып алу Қазақстан мен Катар арасындағы экономикалық ынтымақтастықты нығайтатын маңызды қадам болып отыр. Айтпақшы, жақын арада Форте банк пен Еуразиялық банк те сатылымға шығады деген болжам бар. Оның орнына бір ірі банк пайда болуы мүмкін. Қазақстан алтын қорын көбейткен 10 елдің қатарына енді. Кейінгі 10 жылда алтын сатып алуды арттырған елдердің тізімі жарияланды. Көш басында Ресей тұр. Көрші ел 1298 тонна алтын сатып алған. Қытайда алтын қорын біршама арттырған. 1181 тонна алтын сатып алыпты. Үшінші орында Түркия, бұл елдің алтын қоры 424 тонна алтынға толыққан. Бұдан кейін қатарда Польша, Үндістан, Өзбекстан, Қазақстан, Сингапур, Ирак және Таиланд бар. Биыл кейінгі 5 жылда алғаш рет вегетация кезінде Арал теңізіне су жіберу жоспары 100%-ға жуық орындалды. Жалпы 977 миллион текше метр су жіберілген. Кейінгі жылдары теңізге 350-400 миллион текше метр су келіп отырса, биылғы жылдың басынан бері бұл көлем 2 миллиард текше метрден асты. Ал жыл соңына дейін тағы шамамен 500 миллион жіберу жоспарлануда. Бұдан бөлек Ақшатау, Сұрғақ және Қамысы бас көлдер жүйесіне 45 миллион текше метрден астам су келген. Бұл балық шаруашылығы мен туризмді дамытуға тиімді әсер етпек. Қызылордаға ыстық су берілмек. Қызылордада биыл 187 көпқабатты тұрғын үй орталықтандырылған ыстық су жүйесіне қосылады. Келер жылы 237 тұрғын үй кезекте тұр. Мердігер компания өкілдерінің айтуынша, қазір жұмыстар 95%-ға аяқталған. Сондай-ақ жоба аясында судың қысымынан туындайтын мәселе де шешім таппақ. Тексермесе, бақыламаса, біраз саланың басшылары үріп-ішіп шайқап төккенді қалайды. Бар жоғы бір қызметте екі ай ғана істеп, өзіне пәленбай миллион сыйақы жазып алатын басшылар да мемлекеттен бөлінетін қаржыны, орысша айтқанда бумага все стерпет, қағаз байғұс бәріне көнет деп, цифрларды қонжитып, қаржысын қалтаға басу әдеті баршылық әлі. Кекірік атып жүргендерді антикор сәлде болса сабасына түсіргенде, мәселенің мән-жайы қоғамдық кеңестің отырысында айтылды. Қоғамдық кеңесте қаралған мәселе өзекті, өткеннен бюджеттің басым бөлігі бөлінетін әлеуметтік сала. Жұрт сабе сатап кеткен саланың мемлекеттен бөлінген қаржыны қалай ұқсатып жатқаны, халыққа қандай пайдасы тиіп жатқаны, міне осыны зерделеу. Бұл туралы қоғамдық кеңестің әлеуметтік комиссия төрағасы Аида Абибулаева хабарламасады. Негізі жұмыс жоқ емес бар, бірақ вакансия туралы деректі электронды еңбек биржасына уақытылы жариялана бермейді. Ал шетелдік жұмыс күшін тарту ісінде көршілес Өзбекстаннан келетін мигранттар есепке алына бермейді. Соның салдарынан миллиондаған салық төленбей қалып жатқанда жасырын емес. Еңбекші мигранттармен жұмыс күшін реттейтін арнайы жүйе жоқ. Мигранттар бізге ережеге сәйкес екі категориямен келеді екен: бағбан және үй қызметшісі. Бір қызығы, сұраныс жоғары құрылысшы мамандар бұл тізімде жоқ. Ақиқатында мыңдаған құрылысшы салық төлемей жүр деген сөз. Ал бұл қаншама ақша мемлекет қазынасын айналып өтіп жатқанын көрсетеді. Субсидияланатын жұмыс орындарының шарт талаптарын бұзған,
жұмыс берушілердің тізбесін қалыптастырып, электрондық еңбек биржасында жұмыссыз мәртебесін ұсынуды енгізуді ұсынамыз. Бұл дегеніміз мысалға қоғамдық негізде жұмысшыларды мекемелерге жіберіледі ғой. Сол кезде мекемедегі жұмыс беруші, егер жаңағы қоғамдық негізде жүрген тұлғаларға табелді дұрыс толтырмай жаңағы жұмысқа келмесе де табель толтырылып кетіп оған бюджеттен қаржы бөлінетін болса, сонда жұмыс берушілерді біз мына жұмыс списогын жасау ғана білмеймін енді жосықсыз жұмыс беруші деген бір тізбе жасақталуды біз ұсынысқа енгізіп отырмыз. Аталған салада біраз мәселе барын кеңес мүшелерінің тоқтаусыз пікірталасынан түсінуге болады. Осы гранттарды көп жағдайда кәсіпкер мүшеміз бір пайдалы жағын содан қайтадан жұмысқа тіркелген жағдай болды. Енді оның қаражатын екі есе көбейтіп несін тағы созсам екі жылдан кейін қайтадан тіркелмей ма? Осы бірінші сұрақ, ондай кеңес бар ма? Екінші сұрақ, мына субсидияланатын жұмыс орындары шарт талаптарын бұзған жұмыс берушілердің тізбесін қарастырып сондай бұл жерде субсидияланатын жұмыс орындарына сіздерге кәсіпкерлер өтініш береді мысалы сосын сіздер сол жұмысшыны жібересіздер яғни оны қадағалауда сол қаржының аударылуын басқасын яғни оның жұмысшының сол жұмысшы жұмсалатқанын қадағалайтын сіздер ғой сондықтан ол жерде заңбұзушылықтар анықталғанда ол кәсіпкерді қалай біз черный списокке жібереміз егер сіздер анықтайтын орын болсаңыздар онда сіздерді толық бермеуге де құқықтарыңыз бар шартты бұзуға да құқықтарыңыз бар ғой сондықтан ондай норма енгізу қажет па мониторингтің барысында бір жылдан кейін ол қайтадан өзі біраз жыл ғой мониторинг бір жылдан кейін жаңағы кәсібін жабады да қайтып келіп